География пәні 8-ші сынып. Сабағымыздың тақырыбы жер бедерінің жіктелуінің түрлері. Сабағымыздың мақсаты жер бедерінің түрлерін жіктейміз және жоспар бойынша сипаттаймыз. Мына бір суреттерге қараңыздаршы, нені байқадыңыздар? Биік-биік жоталар, қарлы шың, орманды тау өзені, тамылжыған керемет әсем көлдер. Biz suretlerde karay atırıp, jer bedelinin aluan türlü eken bayqadık. Endişe, jer bedelinin aluan türlü ketir budırlı bolıp kelgün, jer bederi nemese relief dep aytadı. Qalay oylaysızlar, jer bedelinin qanday küşter özgertedi? Olay bolsa, mına bir beyne bayanda karayık. Таулардан бастап, аңғарлар мен жазықтарға дейін біздің ғаламшардағы жер бедерінің әр алуандығы бірнеше күштердің әсерінен қалыптасқан. Жер бедерін күшті өзгеріске ұшырататын екі маңызды күштің бірі жердің ішкі жылуы. Ол жердің алып тақталарын қозғалтып, олардың соқтығысуына себеп болады. Нәтижесінде жер бедері үлкен өзгеріске ұшырайды. Ал екінші күш су. Ол жойқын күшке ие, қозғалыста болып, эрозияға ұшыратады. Әлемнің ірі тау тізбектері жер плиталарының шекарасында екі плитаның соқтығысу әсерінен жер қыртысының көтерілуі арқылы қалыптасады. Жоғарыдан қарасақ, жер бетінің қалай қыртыстанғанын көре аламыз. Еуропадағы Альпы, Оңтүстік Америкадағы Анд таулары, Орталық Азиядағы Гималай барлығы да плиталардың соқтығысуынан пайда болды. Бірақ таулар атмосфераға биіктеген сайын көп жауын шашын тудырады. Ақырында бұл олардың үгілуіне әкеп соғады. Жаңбыр тауды теңіз деңгейіне дейін үгітетін ең басты күш болуы мүмкін. Су адам нанғысыз күшке ие. Терең шатқалдар мен аңғарлар тау жыныстарының тұрақты түрде сумен шайылу арқылы қалыптасады. Сондай-ақ өзендер де тау жыныстарын лай түрінде таудан теңізге жеткізеді. Бейне баянынан байқағанымыздай, жер бедерін түрлі күштер өзгертетіндігіне көз жеткіздік. Осылайша, алуан түрлі қалыптасқан жер бедерлері, пішіндері нақты бір формаларда жіктеледі. Бұл саланы геоморфология зерттейді. Жер бедерін жіктеу дегеніміз, зерделенген нысандарды, құбылыстарды және үдерістерді қандай да бір елеулі белгілер бойынша нақты топтарға бөлу. Жер бедерінің түрлері жер бедерінің элементтерінен құралады. Жер бедерінің элементтері жер бедерінің жекелеген бөліктері, яғни бетінің қырлары, сызықтары, нүктелері және бұрыштарының жиынтығы. Жер бедерінің түрлері сыртқы белгілеріне қарай қарапайым және күрделі формаға жіктеледі. Қарапайым формаларға адыр, төбе, жыра жататын болса, күрделі формаларға өзен жүйесі, тау жоталары жатады. Жер бедерінің негізгі түрлеріне материктік, мұхиттық жер бедерлері жатады. Материктік жер бедері таулар мен жазықтардан құралады. Мұхиттық жер бедерлері материктік қайраң, материктік беткей, қазаншұңқыр, шұңғыма, мұхит асты су жоталарынан тұрады. Материктік қайраң мұхит деңгейінен 200 метр тереңдікке дейін бөлігі. Материктік беткей мұхит қайраңы мен мұхит жазығының ортасы. Жер бедерінің формалары оң, төңес, теріс, иілген деп бөлінеді. Оң формаларға төбе, қырат, үстірттер жатады. Ал теріс формаларға ойпаттар, жыра, сайлар жатады. Жер бедерінің түрлері қасиеттеріне қарай морфометрлік, яғни көлемі бойынша, екінші генетикалық қалыптасу бойынша жіктеледі.
Морфометрлік жіктелуде сыртқы белгілермен мөлшері назарға алынады. Топография мен картографияда кеңінен қолданылады. Мысалы, 4-ші кестеде көрсетілгендей, морфометрлік жер бедерлерінің жіктелуі, көлемі, ауданы, биіктік құлашы түрлері бойынша қарастырылады. Морфометрлік жер бедерлері көлемі бойынша планетарлық, мегаформалық, макроформалық, мезоформалық, микроформалық, наноформалық болып жіктеледі. Мысалы, планетарлық жер бедерлерінің ауданы миллиондаған километр квадраттарды қамтиды. Биіктік құлашы 2500-ден 6000 метр аралығындағы ірі аумақтар. Мысалы, планетарлық жер бедерлерінің ауданы миллиондаған километр квадраттарды қамтиды. Биіктік құлашы 2500-ден 6000 метр аралығындағы ірі аумақтар. Жер бедерінің генетикалық қалыптасуын ішкі күштер өзгертеді. Генетикалық қалыптасу бойынша жіктелуге қалыптасу типтері, сипаттамалары, үдерістері жатады. Мысалы, геотектуралық типке жататын жер бедерінің сипаты үлкен түрлерді қамтиды. Геотектура жер бедерінің ірі бөліктері. Евразия материгі бірінші реттегі геотектура болып саналады. Кавказ таулары екінші реттік геотектура. Үдерістер жалпы планетарлық болып табылады. Морфо құрылымдар ішкі күштер әсерінен пайда болады. Яғни, эндогендік күштер үдерісі нәтижесінде қалыптасады. Жоталар, тауаралық ойпаттарды айтуға болады. Эндогендік үдерістер жер қыртысының ірі элементтерін құрайды. Оларға тектоникалық қозғалыстар, магматизм, метаморфизм, сейсмикалық белсенділік жатады. Морфо мүсіндер сыртқы күштердің әсерінен жаңа пішіндерге өзгереді. Мысалы, жыра, сай, өзен аңғарлары. Сыртқы күштер немесе экзогендік үдерістер жер қыртысын өзгертеді. Жер үстінің ағын сулары, қар және мұздың еруі, жануарлар және адамдардың әрекеті, мәңгі тоңның даму әсерінен жер бедері нөм өзгеріп отырады. Жер бедері түрлерін сипаттау, аумақтық, жазықтық, таулы елді сипаттау деп үш топқа бөлінеді. Сипаттау жоспары 6-шы кестеде берілген. Ендеше сіздер 6-шы кестедегі сипаттау жоспарын негізге ала отырып, бірінші тапсырманы орындаңыздар. Тапсырманы орындау үшін атластарыңыздан Қазақстанның физикалық картасы немесе географиялық физикалық аудандастыру картасын пайдалануға болады. Тапсырманы орындауға 1 минут уақыт беріледі. Өз жауаптарыңызды экрандағы жауап негізінде тексеріңіздер. Екінші тапсырма – бағаналы Бен диаграммасын сандар реттілігі арқылы орындаңыздар. Уақыт 30 секунд. Өз жауаптарыңызды экрандағы жауаппен салыстырыңыздар. Бүгінгі сабағымызда біз жер бедерінің түрлерін жіктеу және сипаттау жоспарымен таныстық. Бүгінгі сабақты қорытындылау мақсатында жетістік баспалдағы арқылы өздеріңізді бағалаңыздар. Сау болыңыздар!